Жыл аяғына дейін еліміздің қарулы күштерінің қатарын 15 мыңға жуық сарбаз толықтырады. Олардың мыңнан астамы қызылордалықтар. Бүгін отан қорғауға аттанатын жастардың алғашқы легін шығарып салу рәсімі өтті. Жас сарбаздар еліміздің ұлттық қауіпсіздік комитетіне қарасты шекара заставаларына, ұлттық ұлан мен басқа да құрылымдарға жіберіледі. Шара шеңберінде Қызылорда гарнизонының әскери және арнайы техникалық әлеуетін паш еткен көрме ұйымдастырылды. Мұнан соң көпшілік назарына қоян-қолтық ұрыс тәсілдері мен концерттік бағдарлама ұсынылды. Облыс әкімі Қырымбек Көшербаев әскерге шақырылушыларға отан алдындағы қасиетті борыштарын абыроймен өтеулерін тіледі. Сонда өңір басшысы әскерге барудан жалтаратын қызылордалықтар қатарының азайғанын атап өтті. Күз айында бізде облысымыздан 600-дің үстінде азаматты жөнелтеміз. Жолға алдымызда қойылған тәртіп бар, жоспар бар. Соның бәрін орындауда біздер жұмыс атқарып жатырмыз қазір. Әскер қатарына шақырды және осы әрбір азамат өзінің мемлекет алдында әскердің қорғауға міндетті деймін. Және де ата-анамыздың және осы мемлекеттің үмітін ақтаймыз деп сенемін. Және бір жыл уақыт тез өтіп кетеді деп ойлаймын.